Өкпе аускультациясы өкпедегі негізгі және қосымша тыныс жолдарын анықтау. Аускультация үшін бірнеше шарттар қойылады. Ең алдымен, аускультация жүргізілетін орын жылы болу қажет. Мүмкіншілігіне байланысты науқас тік тұру қажет. Стетоскоп немесе фонендоскоп денеге жақсы жанасуы керек. Әр тыңдау нүктесінде 2-3 тыныс айналымын тыңдау қажет және науқас адам аузымен тыныс алуы қажет. Аускультациясын жүргізбес бұрын науқасқа тексеру мағынасын түсіндіріп рұқсат аламыз. Бел аймағына дейін шешінуін және еркін жағдайда тұруын сұраймыз. Өкпе аускультациясы кеуденің алдыңғы аймағынан бастап жасалады. Дәрігер науқастың оң жағына тұрады және де оң өкпеден бастап жасалады. Бірінші тыңдау нүктесі ол бұғана үсті шұңқырларының симметриялы аймақтарынан тыңдаймыз. Одан кейін бұғана асты, төстен 1 см сыртқа қарай бірінші қабырғалы, төс маңы бойымен екінші қабырғалы және бұғана орта сызығымен үшінші қабырғалы. Сол жақ аускультация жүрек тұсына дейін жүргізіледі. Науқастың алдына орналасады және де науқасқа қолдарын көтеріп желкесіне қоюды сұрайды. Желкеңізге қойыңыз. Одан кейін біртіндеп төмен түсіп, оң және сол жақ бөліктерді әр қабырға аралықты салыстыра отырып аускультация жүргізіледі 6-шы қабырғаға дейін. Кеуденің артқы аймағынан аускультация жасау, бұл жауырын үсті аймақтарынан бастаймыз. Жауырын үсті симметриялық аймақтарын тыңдаймыз. Одан кейін жауырын ортасын тыңдау үшін науқасқа өзін-өзін құшақтауды сұраймыз. Омыртқаның жоғарғы бөлігінен және төменгі бөлігінен тыңдаймыз. Жауырын асты аймақтардың аускультациясын тыңдау үшін науқасқа қолдарын босатуды сұраймыз. Және жауырынның асты аймағынан тыңдаймыз. Өзімізге жақсы естілген нүктеден тыныс алу жиілігін есептейміз. Тыныс алу жиілігі 17-ге тең. Қорытынды. Өкпенің барлық бөлігінде везикулярлы тыныс алу жиілігі 17-ге тең.